деген нәрсе болады, құлан өзінің қағынан жеріпті деген сөз. Жануар болса да құланды айыптап айтады да, мысалы. Сол даланы тастап кеткен, қақтың суын ішіп жүретін жануардың түрі ғой. Ал өзіңнің туған төл бастау мәдениетіңнен, болмысыңнан айну, оны қабылдамау, оның дәстүрін, оның руханиятын, болмысын қабылдамау, бұл да сол қағынан жерген құлан сияқты. Қазіргі жастардың ұзаққа бармайтыны белгілі, өйткені өзінің топырағында көктемеген, өзінің бастауынан су ішпеген, өзінің сол руханиятына, өзінің болмысына қанып өспеген адам ол қаңбақ сияқты. Ертең дөңгелеп-дөңгелеп ойға барады, дөңгелеп-дөңгелеп сайға барады, соңында қай жерден шыққанын білмейді, қай жерде қалғанын білмейді, сайда саны құмда ізі жоқ болып қалады. Сондықтан қазақтың мәдениеті, қазақтың тарихы, болмысы ғасырлардан бері қалыптасып, өзінің тара жолын салып, неғұрлым тереңірек зерттеу керек. Кез келген елдің мәдениетін, кез келген елдің білімін, дәстүрін бойға сіңіру үшін іргетасында өз еліңнің руханиятын қалаған болсаң, ол қалған мәдениеттер келіп қосылған қосымша білімдер тек сені кемелдендіреді. Ал сенің өзіңнің іргетасың нық болмаса, өзіңнің болмысың, көзқарасың, ұстанымың болмаса, онда келген қосымша келіп қосылған мәдениеттер сенің болмысыңды бүлдіреді. Мектеп бітіре сала немесе бітірер бітірместен кеткен адам қандай? Кейін балалы шағалы болып осы жерде тұғыры бекіп орнығып, содан кейін барып кеткен адамдардың қандай? Екеуінің ұстанымы екі түрлі, өйткені бұл жерден өз өзіне болып толып кеткен адамдар ол елдің тек жақсы жағын қабылдап, сол елдің жақсы мәдениетін бізге келген елге алып келіп жатады. Ал біздің елден жастай осы буыны бекімей кеткен балалар соңында өздері жұтылып кетіп жатады сол мәдениет. Ақыраянды сол жақта отырып өз еліне мұрын шүйіре бастайды, өзінің елінің тұнығына түкіре бастайды. Бұл деген бұл үлкен қауіп, үлкен қасірет. Қазақтың тарихында ұялатын, бет қызаратын, басқа ұлттардың алдында төмендейтін ешқандай біздің тарихымыз жоқ.